Кешакшы осын эфирде Карашай Шеркеш өкмөттөлү радиокомпаниядын ногай бөлүгүн беремиз соңку кабарлар. 2020 жылда улаталык кавгадын эң икон согушлардын бири Керу Кавказ үчүн согуш болганы 80 жыл толады. Донбасстын батыры Адил Халк аулунда туган Мусабек Укаев акында онун карындасы Рая Керейтова эскереди. Аштарханда озган юмада Аштархан ногайлардын тарихи, тили, маданияты деген илими төгөрөк стол озду. Саулай кыралдагындай Карашай Шеркеш Республикада мобилизация кевинде аскерге шакыруу амаламасы бытты. Сонун биргесине республикада энди да өз ыркылары менен контракт аркылуу кызмет кылууга бармага сүйгөн эр кишилерди аладылар. Айтпагы күзгү аскер шакырууга тек 400 адам кызмет кылууга жиберилмек. Өз аскерчилик борчуларын алар тек Россия Федерациясынын жерлеринде өтөйөтүлөр. 2022 жылда улаталык кавгадын эң икон согушларынын бири Керу Кавказ үчүн согуш болганы 80 жыл толады. Дагестан Республикасынын Ногай районунун китапканасында жигитликтин дерси озду. Толук хабар Эмир Отивалиев берген сюжетте. 1943 жылдын караша айынын 9-ы улаталык кавгадын эң улу согушлардын бири Керу Кавказды босатуу, биздин калаларды эми яшартылык юртларды фашистлерден босатууман белгилүү болгон. Терекли мектеп аулунун китапканасында жигитликтин дерси деген амалламада ыйылганлар улаталык кавгадын ногай жигитлерин эске алдылар. Олардын өткөн азаплары, кыйынлыклары акында айттылар. Эске салып айтканда, кавга жылларда немеслер бирнеше ногай ауылларды басып алганлар. Терекли мектепти ядролар, топлар менен аткышлаганлар. Айтпага Дагестанда фашистлер тек ногай районуна киргенлер. Ама батыр жүрөклүү халк яуды токтотуп, Кавказга кирместей этип жолдорун бууп, фашистлерди уаткан. Биздин ата-бабаларыбыз улаталык кавгада эткен жигитликлери эч мутулбайт. Бу эскерүүлөрдү биз аркадан аркага, несилден несилге берип барайбыз. Неимоверный подвиг в жесточайшей войне не забыты. Их помнят уже несколько поколений, будут помнить еще будущие наши поколения. Вспомним, что мы сыны и дочери великого народа и будем достойны его. Давайте почтим память славных воинов, наших земляков-ветеранов, павших в годы Великой Отечественной войны, умерших по болезни и старости минутой молчания. Ар өмүрдө де адам руунун бактысында икон ыз калтырган яркын яда ерди сыңкылдеткендей кайгылуу эми өкүнүчтүү шактар болот. Ама замандын барысы менен алардын бир кесеги халк эсинен чыгып, сүртүлүнүп, мутулунуп барады. Баскасы алдыга ууруп шапкан заманга да күңүртленмейди. Халк эсинде беркип калат. Яңы күч менен болгон заттын өлчөмлүгү, улуулугу, даңктылыгы тарыхта орун алат. Сондай мутулуксуз жылларга улаталык кавга кирет. Аяусуз кавга көплөгөн айыл лердин басына кара булут каплап кайгы мажел бузгунлук эм каза келди. Ама куту күчлүү болгон кралдын халклары еңдирмедилер. Батыр элдин балалары налет яуды еңдилер. Рабят Кокова, Эмир Утивалиев, соңку хабарлар Терекли мектеп аулунан. Озган юмада кардаш Карашай халкынын тарихында кайгылы шак, сүргүнгө жиберүү күндү эскердилер. Республикамызда сосу күнгө аталынып бир кесек амалламалар да оздулар. Темады Алимат Матакаева бардырат. Карачаевск каласынын кирген жеринде бу күн эртеңлик менен халк жыйылып басылды. Былайда язалгыларга ушураган Карашай халкынын элчилерине деп салынган эстелик бу кара күндөр акында дайым да эске салып турат. Муфти Исмаил Хаджибердиев ият жеринде курманлык болуп калгандарга дуа окуду. Ондан соң Карашай Шеркеш Республикасынын правительствосунун эм халкынын элчилиги баары да калалардын эм райондордун элчиликлери эстелик алдында шишекке байламдарын салдылар.
1943 жылдың қараша айының екісінде сүргінге 69267 адам жіберілген. Олардың жартысынан көбісі сәбилер, қатын-қыздар, қарттар. Сүргінлікте 43247 адам қалғандар, олардың ішінде 22000 балалар. Бұл естелік қараша халқының сөнмес тандыры. Проекттің автор-архитектор Солтанай Базов бұл құлығында мүлетінің қиынлығын үмітін көрсетпе шалысқан. Все произошло по преступному акту. Это не ново. Но все равно надо говорить об этом, повторять. Бұл қиянатлыға қында біз барымызды рубілеміз. Кенеде дайым айтып тұрмаға керек біз. Исмаил Хачиров халқтың атын яқыларға көп зат еткен дейді Қарашай райондағы Қарачай алан халқы емағатшылығының етекшісі Джашарбек Качкаров. Исмаил Хачиров много сделал для этого. Он дал депутатский запрос народный депутат СССР и получил ответ, что 26 банд формирования не существовало здесь. Просто это было надумано, натаскано, чтобы нас просто отсюда убрать и присоединить это к Грузии. Сосындай қиындықлар бір заманда да қайтарылма керекті олар ауыны болдырмас үшін халқтың есінде болған затлар сақланмаға тиісілі. Алимат Матакаева, Мадина Каракетова, соңғы хабарлар. Быйылдың басында Сауяшауын Донецк әм Луганск областыларынды атқарып, бұй ерді ердің еркінлігін сақлауға бағыслаған Донбастың батыры Мусаби Кукоев дүниядан тайған. Оның ярық келбеті ақында бізмі корреспондент Фарида Сидахметова хабарлайды. 17 ясынан алып, Әділхалқ ауылында туған өскен Мусаби Кукоев Донбаста яшаған. Ем бізім әскер операциясы басланақтан 2 күн алдын дүниядан тайған. Мусаби Магометович, Донбаста оға Михаил Магомедович деп айтқанлар, Донецктің университетін құтылғаннан соң онда яшап қалған. Донец областының прокуроры болған. Өзі Донецк университетінде лекциялар оқыған. Соңғы 8 жыл Луган областының следственный комитетін башылаған. Ерлі халқ ейінің депутаты болған. Кішкей Мусаби 7 айлық бала болып, ата-анасынан қалған. Оның атасы Мамет Кукоев қауғадан алдын Ноғай газетінің редакторы болған. 1944 жылда қауғадан қаты яралы болып қайтқан. 2 айдан соң янын берген. Кішкей Мусады оның атасының қарындасы Рабиат, өзінің байы, ұлы аталық қауғадың ветераны Қазы Керейтов, өздерінің 6 қызларымен бірге өз балаларында етіп өстірген өр. Әділхалқ ауылының яшаушысы Рая Керейтова ағасы ақында бұлай ескереді. Қардашымыз бар еді. Опап мамадың үйкен қардашының ұлы. Вот о бізім сенядың бізі кіндей болып тұрған. Бізбен өскен әше. О Кукоев Муска, вот о бізім Мусаби деп. Біз, мен 8-ші класта, вообще бізі кіндей тұрғамын. Просто 8-ші класта мамадан сұрағамын, нан тұқымы Кукоев не болған, біз Керейтіпте сұрағанда маман. Сол заманда маманың қардашының ұлы, просто қауға басланғанда қардашы қауғадан келіп, екі айдан өлген, абасыз ақасыз қалған, и бізде өскен. Бізде Абайда өскен, в основном Абайда өскен. Осын Абай бізбен яшатты, қартайды. Біз оны адам даже қорқатаны, где? Ну, иконымызды, деген иконымыз. Ол маған родительский собрание келетаны, школға даже. Мен бек сүйетәнек көтіреміз де, әше иконымыз, иконымыз деп кетті одай өт яшаудан бір елді. Луганскте о болған? Вот Луганскте ол прокурор Луганской области болып тұрды. Ростовский университет құтылған еді ол юридический. Ондан соң ол Луганский университет. Университет МВД, МВД преподавать этот профессор. Сонда. Ондан соң қауға басланған заманда Нау Луганскте начальник следственного отдела болып тұрды. И екі сазы... Оны телевизордан да неше бір қатты только артыман көрсетен еді. Деп артынан нетіп бетін көрсетпей, сол қайы дизатлар болғанын Луганскте неде айтатан еді. Онда ішінде қиын қауға барады. Вот, например, оның бір единственный қызы байға барған байы Киев беттен. И вот гражданский қауға деп сонымен затқа айтылады. Ол айтатан еді маған, Москва әкесе, сен Людочкаға звонит етсен қызына, байы тұрса бір шеделі ішіне айтпа деп айтатан еді. Байы ана кетіп.
Вот Брюбрякта. Вот айта танет, вот они сукузы, вот прямо эсінде. Сөйлеулар, мында яшамайлар. Бегаруа демеді, біз көмеде бар алмадық, икон аптеміз барған байыман и қызыман. Айтты бек әлемеді, көтір көргі оқпан өйтіп көміп. Прямо деп, көке атып, залқ етіп дейді, салай еллар нелер яуып, сөйтіп көмділер оны дейді. Біз оны бералақтымыз, о бізім героймыз. Герой Луганска деп, әше сөйтіп көмділер дейді. Бірнеше ел артты Мұсабидің қатыны Луганскте банкоматтан ақша алы атырған заманда қаты яраланған болған. Ем Әділхалқ ауылында Раядың енді ел ярым яшаған. Сол вақытта ол бізім ноғай халықтың қонақ байлығын аян сезген, не десе оны бір күнді ялғыз қалдырмаңлар. Раядың ең икон әптесі Келдіханды өзінің байы академик Аубекир Наймановпен бірге Макеевкада яшайдылар. Бүгінгі күнде олар Россиядың гражданлары болып, бізім өкметтің паспортларын алыятырлар. Икон әптеміз сөйлі мүне Макеевкада тұрады. Байы профессор, академик. Донецкий университетте болады. Вот уже внучка стахтул до университета. Внучка стахтул до сонда. Ну, какой-то баланс вар был, а телефон ма не мен айтасы? 1 октябрь, да, вот мен звонит, это мен, когда бекали мен сөз туған мүнеді. Келде туғанның қайтта соннан деймен. Тұрғанда ерде бар, үйде бар ала қалында. Қайтта деймен, ну, қайтыңызда уже. Ты что, біз қайп сүйінеміз дейді, наконец-то дейді. Мы русскими стали, мен от ноғайта. Вот олар анда настолько вот Россия қосылғанына сүйінгендерді, біз уже дейді паспорт алатырмыз дейді, бізді уже олыслар болатырмыз деп, қайтып сүйінеділер. О, даже мұтқан оны действительно барды, мен аңладым, вот қайтып бек сүйінмей керек, сүйтіп айтпаға. Вот о қауғатта терпететпеге разылар, что олар вот паспорт алатырмыз. Россия кірген. Қайтып сонаға мен. Ашылар кеткен мұннан қай заман институттылғаннан соң? 18 жасында практически ол кеткен мұннан. Институттылғаннан соң, вот байысы институттағылығы өті басылады. Новочеркасскеден. Новочеркасскеден, потом Макеевка, Донецкий университеті мүлі сөйлігі дөретеді. Келдей зауч болып өтті, ана учитель математики, физики болып, зауч болып өтті сонда. И вот қайғадыр ел ұжы анда олар. Уже 70 жасында. Аше. Бізім айтулы әдемлеріміз қайырды яшасаларды, өздерінің туған үртларыман байланысты бірді үзбейділер. Ноғайдың атын даңқпан айттырып, қайырдеді бізім халықтың өктемлігін өстіреділер. Фарида Сидахметова, Ислам Урумов, соң хабарлар. Сөйлі болса, рекламадың заманы ерек кеттіңіз. Новая коллекция шуб в магазине «Вятские меха». Участвуй в бонусной программе и получай дополнительную скидку на покупку шубы. Рассрочка без переплаты и первого взноса. «Вятские меха». Троллейбусная остановка на Кругу, улица Кавказская, 42, город Черкесск. С 29 октября по 4 декабря в Кисловодском цирке «Тайна пирата». Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. Уважаемые любители театра, 11 ноября Русский театр Карачаево-Черкесии приглашает вас на премьеру комедийного спектакля «Женитьба Бальзаминова» по пьесе Александра Островского. Спектакль создан к 100-летию образования Карачаево-Черкесской республики и 95-летию театра. Режиссерско-постановочная группа из Москвы. Спектакль состоится на сцене Государственной филармонии в 18:30. Вооруженные силы Российской Федерации приглашают на службу по контракту. Военная служба по контракту – это широкие возможности для самореализации, достойный уровень жизни и высокий социальный статус. Сегодня наши военнослужащие выполняют важнейшие боевые задачи. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Контрактники – это профессионалы, мужественные и с честью выполняющие свой долг. Служба по контракту – твой выбор.
Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкеске по улице Красноармейская, 33. Обратиться по телефону 28-00-56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. В редакцию на абазинском языке государственной телерадиокомпании «Карачаево-Черкесия» требуется на постоянную работу журналист со знанием абазинского языка. Требования. Грамотная речь, как устная, так и письменная. Творческий подход к работе. Коммуникабельность. Обращаться по номеру 8-928-390-38-89. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна – это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребенком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми ее граждан. Түнеунлерде бізім қыралымызда суд приставлардың күні белгіленді. Бұл службадың көрімлі құлықшыларының бір сақында бізім алды да сюжетті. Альбина Кумукова суд приставларының Адыйхабль район бөлігіне 2017 елда келген. Бес елдің ішінде Ясадем өзін ісіне мұқайят, қайратлы құлығын соңына еткері білетаған құлықшы етіп көрсетіп білген. Көбіншісі мен құлығым байланысты алиментлермен, алимент құлықлар жүргіздемен, балаларға ярдам етемен, аталарымын қатынайман, аналарымын қатынайман. Алиментлер ашай қиын құлық. Шалсамыз, құлық етеміз. Көбіншісі сөйлесіп, қатынасып, аңлатып, адамдардың екі яқтында манейлеріне шығамыз. Мен білемен, Альбина, сен ең басында өзің сайлаған кесіпің ұнаман байланысы тұт. Приставларының құлығыма сен өзің медигің қайтып болды ды, қайтып сайладың, қайтып кедің на құлыққа. Ашы, мен ең басында медик болып құлығы татаным. Оқуға Манставрапыл медицинский колледжді. Екінші профессиям приставларға келісі өледі, сон үшін сайлап, сүйіп құлығыма келемін. Түнеуінлерді сүт приставларының арасында білдірілген Саулай Россиялық конкурсының тамамында Керу-Кавказ федералық округының ішінде бізім ердесіміз Альбина Кумукова алимент төлеулерді толтыру бойынша бірінші орынға тиесілі болған. Конкурс бірінші этап Карачаево-Черкесияда болған еді. Ондан да бірінші орынды беріп, СКФО-ға шығарған еділер. Онда да өлем регионларын ішінден бірінші орынды алдық. Бірек күннен Москваға ұшақтан алақ айтса. Москвада да үшінші финальный этап конкурса болақ, сонда Кавказ керуді көрсетіп барақпан. Сүт приставларының бұл бөлігі бүгінгі күнгі етімісілі әрекетлі тағандарының бірісі болып саналады. Сонымен біргесіне соса адамдардың күнделік әрекетлері еңіл тұл. Болса да олар өз істерін намысымен толтырмаға шалысадылар. Біздің службамыз қолға өтеді екі районға. Адыйхабль районы и Ноғай районы. Құлық өтеді бізде 18 адам. Районымыз кішкей болған үшін құлығымыз көп. Соның арасында бізде келеді қағытлар алиментінің үстінен. Сол алиментінің үстінен бізде конкурс өткен еді. Сол конкурста бізде өтті Альбина Кумукова. Бірінші орында алған. О бізге бейікон етіміз. Ендіксі алда, оны да конкурс тұрады Россияға барақ. Представлять етек бізім республикамызды, бізім регионымызды. И біз оны асенен, что
бізге бірінші орын ата келік орды. Құлығымыз күннен күнге ауыр болып барады, қағыттар көп келеді елден елға. Но құлықшыларымыз бұл күнде ұстайаслар, бірінші күн құлық өтпейдер, құлығын заманымен үшпеге шалысадылар. Бұ еті мүсілері Альбина Кумукуадың бірінші үстініклер туыл. Бес елдің ішінде ол көплеге мүсіреу қатыларманда сауғаланған. Озған еллерді егілердің санында танылған. Біз Альбина Кумукуаға ЭМО-ның үс елдасыларына алдыдағы сілерінде еуғары еті мүсілерді сағынамыз. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашубоков, соң хабарлар. Қазан айының ұзында Дағыстан Республикадан 28 класс етекші Москвада озған Саулай Россиялық класс етекшілер форумында болғанлар. Олардың ішінде Тереклі мектептің яшаушысы класс етекші Гүлнара Сұлтахановна Хазбулатова да қатынасқан. Қазан айының 22-23 күнінде Москва қаласында Сау Россиялық класс етекшілерінің форумы озды. 64 мың класс етекшілерінің ішінен тек 1300 сайланған. Сол 1300 оқытушылардың ішінде мен де қатынасушысы болдым. Екі күн бек қызықлы болып озды. Сораулар оқу бойынша, сорауларға бек мәнелі яваплар берілділер. Форумнан алып келген яңы білімлерімді өзін іс елдасыларымынан бөліспеге маслағат етемін. Озған имада Аштархан Ноғайлардың тарихы, тілі, маданияты деген әлмілік тұғырық стол ұзды. Толы хабар Алимат Матакаеваман Эмир Утивалиевтің сюжетінде. Аштархан ерінде Ноғай тарихына, маданиятына аталған амаламалар дайым озғарылып тұрадылар. Бөкере Аштархан Ноғайлардың тарихы, тілі, маданияты деген тегорек столды, едіге деген Ноғай маданиятының орталығы озғарды. Үлмі амаламада көрнекілі әлімлер сөйледілер, өз қарасыларын белгіледілер, сұрауларды шешу еолларында қарастырдылар. Адеттегі Жанибековтың оқулары мұна ел тегорек стол кебінде озды. Сосы үлмілік амаламасында көп белгілі әлімдер қатынастылар. Айтпаға Ахмет Ярлыкапов, Рамил Ишмухамбетов, Амир Мусаев, тағы да көп басқалар. Амаламады иғынлады едіге Ноғай маданиятының ясауға орталығы. Елдар Аль-Мухамедовтың атыман, сосы амаламы икон еғыры үлшімді оз деп санаймын. Бізге де хат шақыру келді редакцияға. Сол амаламада қатынаспаға мен өзім 2014 елден басылап қатынасаман Жанибековтың оқуларында. Мені бі елді яным телезіп бармаға сүйдім онда. Не десе мен үйренгі мен ондағы Аштархан йортындағы ноғайлардың қонақшылығына қайдам білейім. Адет елларыман танысып, газетамызға, телевидениемізге бір қызықлы хабарларды айтып ноғайлардың яшауын ақында хабарламаға. Менімен бірге барды Ноғайда осы газетамыздың редакциясынан сыйлы журналист қалемдасларым Асият Кереева, Мадина Межева. Тереклі мектеп ауылынан Дагестан Республикасының Ноғай районы администрациясының пресс-секретары Россия Дниязовтар Союзының ағзасы сыйлы қалемдасым Эмир Отевалиевте қатынасты. Міне біз бұйыл 4 журналист болып Аштархан областінде сосы амаламада қатынасты. Амаламадан соң екінші күн біз Ноғай ауылларымен жүріп басладық. Міне Керекелі деген ауылда болдық сонда Ленин районындағы. Керекелі деген ол қарағаш ноғайлардың тілінде Керекелі деп айтылады. А бізім тілде айтқан заманда адабият тілінде ол 40 үйлі. Сүйткен заманда ол ең алты мың сөз сөйлер. 40 үйден басланған, 40 тараптан. Ең бүгінде ол икон ауыл Аштархан қаласының янында бір 17 шақырым ұзақлықта орналасқан болар. Онда бек көп ноғайлар яшайдылар. Онда біз бардық Абдурахман Мухаджинов деген Ясиконның үйіне қонаққа. Оны манда интервью жазып, кеңесіп, халқымыздың алдыға қайдай шешілейік сұраулар тұратанын ақында ол да бек көп қызықыл хабарлар айтты, бізге үйрегіміз көтерді. Онан соң біз бардық Три Протока деген ауылға. Три Протокада біз Ясикон анайман жолығыстық 76 ясындағы. Ол да бізге бек көп қызықлы хабарлар айтты. Юрт ноғайлардың ақында, қарағаш ноғайлардың ақында, олардың әуелгі 20-шы жылдарда болған бақтысының яшауынан, бүгінгі қайдай алдыға мұратлар салғандарының ақында. Ойланып қараған заманда тұтасылап айтқанда, бүгінгі Аштархан областінде ноғайлардың саны өсіп барады, Аллаға шүкір. 2010-шы жылдың яшаушыларды сан жазып алудың тамамына көре 7589 ноғай яшайды деп белгілі. Аманда міне озған жылдың
yaşavuşlardın sanı yazı valudun tamamlarını düzeldi görmek olmuş. Tek ondağı öz yaşavuşlarına, aytularına göre 10 mına yuklağan sanımız dedi. Түгірек столдың барысында ноғайлардың тілін сақлау маданиятын өрлендіру тарихын тешкеру сұрауларға айрым ес етілінді. Сондай болып, орта өмірлердің тарихын кесіпілі емтерен етіп тергемеге ой тоқтасылар алындылар. Бүгінгі күнде ноғай тілі аштарханда оқылмайды, бұзат тілдің ойылы баратағанына себеп болады, деп белгіледілер әлімлер. Шақырылған журналистілер амалама ақында өз ойларымында бөлістілер. Түгірек столбек арып кетті. Мен онда көп яңны қызықлы білімдер білдім, есіттім. Өкінішке Ноғай район басшысы Жамалдин Есіргепов келе алмады. Соның үшін мені Қараноғайдан делегат етіп берді. Астрахан ноғайлары бізді бек күшілі сыйладылар, сау болсынлар. Одан да басқа біз Ноғай дауысының редакциясымен экспедицияда бірше қатынастық. Біз бір неше юрт ноғайлар ауылларға бардық. Оны бізді ұйқыланбаға едіге центрдің яслары көмек еттілер. Мен оларға бек разымын, сау болсынлар. Бірінші кере Аштархан ерінде Жәнібеков атлы оқуларының озғаруын Ноғай халқының алал ұлы Равил Джуманов ұйғынлаған. Емкөп иллардың бойында сол үйікті үйіне арты жүрген. Сөйлігі заманда Едіге орталығының етекшілері Равил Джуманов атлы әр ел сайын озғарлатаған оқуларды да ұйғынланмаға деген ой еттілер. Аштархан облысында бүгінгі Юрт ноғайлардың арасында бек көп халқымыздың сыйлы яс икон адамлары да бар, яс адамдары да бар, қызлары, яслары да ендей. Көп түрлі тармақларда істейдер, Аллаға шүкір, ол зат көңілді икон өктем өте таны. Тек өкінішке ноғай тілі мектептерде оқылмайды. Ене сол зат әлбетте мен көңілімді бек түңілтеді. Барған сайын сол затқа мен икон айырым есетіп келемін. Бұл жөнелісті алдыда Алла бұйыртса олармен біргелесіп күшімізді біріктіріп міне бар регионларда оларға ярдам етпе шалыспа керек біз деп ойланамын. Шалыспа керек біз дегенім мәне сол кітаплар, газеттілер, журналлар шығарып бірге амал болса интернет сетлерінде бір затты сайт зат ашқандай орталық дегендей. Сөйткен заманда олардың да тілдері айлақ бай, бек көп сөзлерді біз әлде білмейді екенбіз. Мен де өзімге көп затларды аштым міне мына жол барған заманда да, әр елде да сөйтіп мен яңы затларды табамын онда барған заманда. Міне сөйтіп біз қатынасып көңілленіп қайттық. Онда біздің қалемдасымыз Россияның Жазушылар Союзының, Журналистер Союзының ағзасы Мадина Межевады сауғаладылар. Не десе, Мадина Сүйіновна әрдайым да Ноғай дауысы газетамыздың бетлерінде бір регионды айырмай сау болсын. Міне Астрахан облысында яшайтын ноғайларымыздың яшаулары, маданияты, адабияты ақында көп қызықлы мақалаларды язып тұрады. Олар да бізге икон асылықлары мүддірділер. Алимат Матакаева, Эмир Утивалиев, соңғы хабарлар. Соңғы хабарлар өз беруін бұтырды, алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру яқшылықпан қалыңыз. Қараша айының 7-сінде Қараша Черкес Республикада күн аралас болатылы. Черкес қаласында кеше 1 градус, күндіз 4-ті. Ноғай районында болатылы кеше 2 градус, күндіз 5-ке дейін. С 29 октября по 4 декабря в Кисловодском цирке «Тайна пирата».